Құрметті достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бананның пайдасы жайлы айтып өтетін боламын. Көпшілік бананды жемістер қатарына жатқызады. Алайда ол жидек ең үлкен банан ағашының биіктігі орташа есеппен 10 метр, ал диаметрі 50 сантиметрге жетеді. Оның бір сабағында 300 бананға дейін өседі. Бұл шамамен 500 келеге дейін тартады. Сары бананмен қатар қызыл түсті банан да бар. Сейшел аралдарының бірі Маода сары, қызыл және қара банан өседі. Бұл жергілікті тұрғындары үшін теңіз өнімдерімен бірге берілетін таптырмайтын гарнир болып есептеледі. Көңіл күйді реттейді. Құрамында В6 дәрумені басқа жемістерге қарағанда бананда көп болады. Қызығы банан диетасы да бар. Алайда оның нәрлілігі картопқа қарағанда 1,5 есеге көп. Егер бананды кептірсе, калориясы 5 есеге дейін өседі. Сондай-ақ оның құрамында калий болады. Ол адамның қалыпты қысымда жүруі үшін өте қажет. Сонымен қатар калий жүрек бұлшықетін қатайтады. Банан құрамындағы сахароза, фруктоза және глюкоза арқасында ол асқазанда тез әрі жеңіл қорытылып, бойға күш-қуат сыйлайды. Ертеде банан жемісін ертегі әлемінің жемісі деп атаған екен. Себебі дәм татсаң қарның тояды, әрі денсаулыққа пайдалы. Сондай-ақ шайқас, ұрыстарда жараланған сарбаздар банан қабығын басып, жара емдеген екен. Ескіде Италияда әнші әртістер тамақтары ауырмас үшін банан қабығын қайнатып ішкен екен. Үндістанда банан қасиетті тағамдардың бірі болып есептеліп, құтты қонақтардың алдына әкелінген екен. Сондай-ақ және де айтып өткен жанның табиғи 3 қанттан бөлек банан құрамында болғаны арқылы ферменттер, минералды заттар, фосфор, магний, калий,